Бастақ Бұратқарына жұмысын жалғастырады. Студияда Марал Байғара, қайырлы күн. Бүгін министрлер кабинеті өткен 10 айдағы республикалық бюджеттің орындалуы жайында есеп берді. Жауаптылар үкімет басшысына ел экономикасындағы ахуал мен түрлі саланың даму қарқыны туралы баяндады. Дәл қазір әріптесім Дариға Ташенова үкімет үйінен тікелей байланысқа шығып жиын қорытындылары жайлы айтуға дайын. Дариға, қайырлы күн. Сізді тыңдап тұрмыз. Қайырлықын Марал, бүгін үкімет қабырғасында әр ведомство соңғы 10 айда экономикамызда болған өзгерістер жайында баяндама жасады. Кейбір көрсеткіштер көңіл көншітпейтіні сөзсіз. Мәселен, Ұлттық банк төрағасының орынбасары Берік Шолпанқұловтың мәлімдеуінше, аталған мерзімде инфляция деңгейі 18,18%-ке жетіп қалды. Бұл 2008 жылдан бері ең жоғарғы көрсеткіш болып табылады екен. Оның ішінде азық-түлік инфляциясы ресми түрде 23,1% құрады. Экономикалық өсім көрсеткіштерде тым жоғары деп айтуға келмейді. Ұлттық экономика министрі Әлібек Қуантыровтың хабарлауынша, қазір ол 2,5%-ке тең. Он аймен өткен жылмен салыстырғанда. Нақты секторда өсім 2,8%, қызмет көрсетуде 1,6%-ті құрады. Сала бойынша қарастыратын болсақ, инвестиция 6,7%, құрылыс 5%, ал ауыл шаруашылығының қарқыны 8%-тен асты. Ал енді қаржы секторы жайында айтатын болсақ, соңғы 10 айда мемлекеттің бюджетіне 12,427 миллиард теңге түсті. Республикалық бюджет 8,14 триллион теңгеге толды. Ал шығындардың атқарылуы 96%-тен асты десек болады. Атқарылмаған сома 295 миллиард теңгені құрады. 278 миллиард игерілмей қалған екен. Кейін министрлер кабинеті өрт қауіпсіздігі тақырыбын талқылауға кірісті. Баяндама жасауға Юрий Ильин шықты. Оның айтуынша, елдегі осы өрттердің сан азайту үшін үйлерді бақылап жүретін инспекторларды көбейту керек дейді. Сондай ақ, әр үйдің иесі өз қауіпсіздігін ойлап, арнайы белгі беретін құрылғы сатып алып, соны орнатуға жеттейді. Ал өрт кезінде мүлкінен айырылып қалмау үшін қазақстандықтар баспанасын сақтандыру тәжірибесін қолданғаны абзал деді ол. Кейін үкіметтегілер осы алдағы уақытта парламент қарауына енгізілетін заң жобалар тізімін талқылауға кірісті. Дәл қазір біз министрлерді осы үкімет қабырғасында күтіп тұрмыз. Өз сауалдарымызды қоямыз, ал толығырақ ақпаратты келесі эфирде міндетті түрде хабарлайтын боламыз. Марал, сіз өзіңізде. Ақпаратыңызға рахмет. Үкімет үйінен тікелей байланыста болған әріптесім Дариға Ташенова. Хабарымызды жалғастырамыз. Осыдан 29 жыл бұрын Қазақстан Республикасының ұлттық валютасы теңге айналымға енгізілді. Ал 1997 жылы 15 қараша ұлттық валюта күні болып белгіленді. Қылқалам шеберлері Тимур Сүлейменов, Меңдібай Али, Нағымсалы Дүлханов, Қайрулла Әбжәлелов төл теңгемізді ұлттық нақыштағы өрнектермен безендірді. Тарихи тұлғалардың портреттері бейнеленді. Бір теңгелік банкнотқа Абу Насыр әл-Фараби, үш теңгелікке Сүйінбай Аронұлының және 5 теңгеге Күйші Құрманғазы Сағырбай оның портреттер салынды. 10 теңгелікте Шоқан, 20 теңгелікте Абай, 50 теңгелікте Әбілқайыр хан, 100 теңгелікте Абылай хан бейнесі сомдалды. Алғашқы ақшамыз Лондондағы белгілі фабрикада шығарылды. Қазір төл теңгеміз Ұлттық банктің Алматы қаласындағы банкнот фабрикасында және Өскемендегі монета сарайында шығарылады. Қазмұнайгаз ұлттық компаниясы IPO-ға шығады. 9 қарашадан бері акция алушылардан өтініш қабылданып жатыр. Қазақстандық мұнайгаз саласындағы көшбасшы ұйымға акционер болу тиімді ме? Қарапайым азаматтар үшін қандай мүмкіндіктер ашылмақ? Бұл сұрақтарға Мерей Мұратханқызы жауап іздеп көрді. 8406 теңге төлеп, Қазмұнайгаз компаниясының акциясын сатып алуға болады. Қазір қазақстандықтардан өтініш қабылданып жатыр. Ұлттық компания жергілікті қор нарығына 30,15 миллион құнды қағазын орнатпақ. Бұл жалпы акциялардың 5%-на тең. Астаналықтар мүмкіндікті пайдаланып жатыр ма? Қазір қауіпті. Кім қай жерден алдап кететін? Жай жұмыс істейміз ғой. Тентебен тапқанымыз. Алсам бір 20-30 50% сеніммен алуға болады деп ойлаймын. Егер хотя бы 40% государственный болып, 10% частный болса, онда бірдеме күтуге болады. Ал қада 100% частный болған кезде, ол сіздің өзіңіз фирмаңыз болса, сіз оны біреуге прибыль бермейсіз. Мен сізден бұл ақпаратты бірінші рет естіп тұрмын, ойланып, есептеп, көруге болады. Акцияларды сатып алу алмау әр азаматтың еркінде. Қолыңызда артық ақша болмаса, қарызға алып акционер болуға
Асықпаңыз, трейдерлік біліміңіз жоқ болса, сатып алған акцияны қайта сатуға мүмкіндік болмай. Ұтылуыңыз мүмкін. Акцияның арзандауына мұнай бағасының төмендеуі, өндірістің баяулауы, тасымалдағы кедергілер геосаяси жағдайда әсер ететінін ұмытпаған абзал. Я лично буду участвовать. Өзім IPO-ға қатсам, мені кірістіліктен гөрі Қазмұнайгаз ұлттық компаниясының акционері деген мәртебе қызықтырады. Бұл бастаманы бұрыннан күтіп жүрміз ғой. Қазіргі валюта бағамына шаққанда акциялар 18 доллар шамасында. Менің балаларым өскенше ол қымбаттайды деп үміттенем. Кейін олар нарықтық бағада саталады. Бірақ қазірден байып кетем деп ойлау қателік. IPO Қазақстан қор биржасы мен AEX алаңында өтеді. Оған қатысу үшін брокерлік шот ашасыз, немесе табыс қосымшасын жүктеп алыңыз. Брокермен Қазпошта арқылы да байланысуға болады. Әрине, акцияны отандық жеке инвесторларға сатуға басымдық беріледі. Бірақ шетелдіктерге де үміткер болуға мүмкіндік бар. Есть понятие странового риска. Мемлекеттік тәуекел деген түсінік бар. Біз анау айтқандай дамып жатқан нарық емеспіз. Сондықтан шетелдіктер біздің компанияға инвестиция салуға асықпайды деп ойлаймын. Жыл басында біздегі ең ірі компаниялардың акциялары 15-50%-ке дейін құлдырап кеткені белгілі. Әлі қалпына келген жоқ. Мысалы, Қазмұнайгаз компаниясының кірістілігіне Каспий құбыры консорциумы рөлі орасан. Біз мұнайды осы Ресей аумағы арқылы тасымалдаймыз. Оның жағдайы түсініксіз. Жеке инвесторлардың алып компанияға акционер болуға асығу заңды. Бірақ дивидендті уақытылы төлемей жатқан жағдайлар көптің көңілін күптетеді. Осы ретте сарапшылар әлеуметтік жобаларға қатысатын компанияларға мемлекетке таза кірісті ғана беріп, оны жүзеге асыруға араласпауға кеңес береді. Мы намерены выплачивать. Біз жылына еңгемі 200-250 миллиард тенге төлеуге ниеттіміз. Бұл үшін мұнай барелі 70 доллардан түспеу керек. Баға төменісе біз төленетін дивидендтің компанияға кесірі тимейтінде етіп қарастырамыз. Бірақ акция кірістілігіне дивидендтен бөлек. Акция бағасының өсуі де әсер ететін ұмытпау керек. Халық Файнанс сарапшыларының есебінше алдағы уақытта компания табысы жыл сайын 3 миллиард доллардан асады. Ал акциялар 30-50%-ға өсуі мүмкін. Яғни әр инвесторға жылына 2,5 мен 4,5 теңге аралығында кіріс түсуі ықтимал. 8-ші желтоқсаннан бастап құнды қағаз айналымға шығады. Инвесторлар оның бірнешеуін сатып алады. Бастапқы баға 8406 теңге. Кейін акцияны нарық белгілеген құнға сатуға болады. Еске салайын, IPO-ға қатысу үшін кәнігі ойыншылар 30 қарашаға дейін, жеке инвесторлар 2 желтоқсанға дейін өтініш қалдыра алады. Мерей Мұратханқызы, Артур Горшников, Хабар 24. Елімізде бір жылда игерілмеген қаражатты келесі жылдары жұмсауға мүмкіндік беретін блоктық бюджет деген жүйе жұмыс істеуі мүмкін. Ол үшін бюджеттік кодекске өзгеріс енгізу қарастырылып жатыр. Қазынадағы қаражатты игеруде тағы қандай өзгерістер болады? Іскер Ньюс айдарында Ғазиза Мұхамеджанова айтып береді. Рахмет, Марал. Келер жылдан бастап өңірлердегі жергілікті бюджетті кірістер өсет. Бұл аймақтардың әлеуметтік жағдайын жақсартуға көмектесет, дейді сенаторлар. Жай жапсарын сәлден соң айтып беремін. Армысыздар. Алдағы уақытта өңірлік бюджеттерге түсетін кірістердің көлемі ұлғаяды. Бұл жергілікті жерлердің бюджетіне кірістілікті артыру есебінен іске аспақ, дейді Сенаттың қаржы және бюджет комитетінің төрағасы Серікбай Тұрымов. Оның айтуынша, келер жылы жалпы ел бюджетіне 13 триллион теңгеден астам кіріс түседі деп жоспарланған. Мемлекет басшысы соның басым бөлігін өңірлерде қалу керек дегенді алға тартты. Себебі су мен жарық, жол сынды әлеуметтік мәселелердің бәрі сонда. Өңірлік бюджетті мүлік, жер және табыс салықтарынан келетін қаржы есебінен ұлғайту көзделген. Баж салықтары мен сатудан түсетін салықтық емес түсімдер де жергілікті жердің бюджетіне кетеді, дейді сенатор. Алдағы 3 жылдық бюджетте үкімет жалпы мына баж салықтарын, сосын салықтық емес түсімдерді, осыларды негізінен жергілікті жерде қалдыру жаңағы механизмдарын ойластырылды. Донор өңірлерден жаңағы бюджеттік алымдарды азайту жөнінде осындай шешімдер қабылдады. Сенаттың қаржы және бюджет комитетінің төрағасы Серікбай Тұрымов қазіргі кездегі бюджет аралық қолданыстағы әдістеме одан әрі жетілдіруді талап етеді. Бұл өңірлердің әлеуметтік экономикалық параметрлерін нақты теңестіруді қамтамасыз ету үшін керек, дейді. Өйткені өңірлерді әлеуметтік экономикалық қаржыландыруда айырмашылықтар бар. Сонымен қатар бір жылда игерілмеген қаражатты келесі жылдары жұмсауға мүмкіндік беретін блоктық бюджет деген жүйені енгізу қарастырылып жатыр.
Блоктық бюджеттегенде қарап жатырмыз. Біз, мысалы, бұйылғы жылға берілген нысаналы трансферттерді игер алмай қалатын болса, келесі жылға жалғастырып игеру жөніндегі бюджеттік кодекске өзгеріс беру жөнінде ұсыныстар беріп жатырмыз. Енді бұны үкіметте қарап жатыр. Алдағы уақытта ондай тәсілдерде болады деп біз есептейміз. Өзге тақырыптарға ойысақ, Қазақстанға шетелден рекордтық деңгейде ақша аударылды. Ұлттық банктің мәліметінше өткен 9 айда елге 500 миллион теңге аударылған. Бұл өткен жылмен салыстырғанда 77%-ке көп деп хабарлайды бірінші кредиттік бюро. Ақша аударымдары биыл наурызда артқан, ал соңғы 1.5 жылда көрсеткіш төмендеген жоқ. Бұл бағытта соңғы жылдарда болмаған белсенділік байқалып отыр. Осы аралықта Қырғызстан, Өзбекстан, АҚШ, Түркия және Тәжікстаннан аударылған ақша көлемі тарихи максимумды жаңартты. Бірақ соның ішіндегі басты себеп Ресейден жіберілген қаржы көлемінің көптігі. 9 айда 263 миллиард теңге аударылып, бір жылдағы қаржы айналымы 6 есе өскен. Көршелден келген қаржы аударымы өссе әсіресе маусым айында көп болды. Ал Қазақстаннан шетелге аударылған ақша көлемі 5%-ке өсті. Соның ішінде Түркия, Тәжікстан, Корея, Грузия мен Арменияға қаржылай аударымдар көбейсе, Ресей мен Қырғызстанға азайған. Жалпы Орталық Азиядағы еңбек мигранттарының есебінен қаржы айналымы да өсті, дейді экономистер. Бұдан бөлек осы аймақтан тауар экспорты да артты. Рост экспорта только за этот. Соңғы 8-9 айда Орталық Азия елдерінен Ресейге экспорт өсті. Қырғызстаннан Ресейге экспорт 2 есе, Қытайдан импорт 2.5 есеге көбейген. Қазақстанның экспорты 9%-ке өсті. Кей салаларда сыртқы сауда төмендеген. Мысалы, болат және болат өнімдерінің экспорты азайды. Ал машина жасау, станоктар, көлік бөлшектері, компьютерлер және телефондардың саудасы артты. Соңғылары реэкспорт есебінен еселеп көбейген. Сондықтан Орталық Азия үшін биылғы геосаяси жағдайлардың оң тұстары бар. Ал Қытай елдегі құрылыс саласын құтқару үшін кешенді шаралар қабылдады. Бұл сектор елдегі жалпы ішкі өнімнің 25%-ке дейін үлесін құрайды. Қор нарығы бұл жаңалықты оң қабылдады. Дегенмен кейбір инвесторлар Вашингтон мен Бейжің арасындағы қарым-қатынастың нашарлауына байланысты Қытайға инвестиция салудан әлі де сақтанып отыр. Халықаралық валюта қорының басшысы жаһандық сауда байланыстарының үзілуі және ақш пен Қытайдың ішкі нарықты қолдауға көшуі бүкіл әлемде бағаның күрт өсуіне әкеледі деп ескертеді. Ол The Washington Post газетіне берген сұхбатында ақш пен Қытай арасындағы текетірес әлемдік жалпы ішкі өнімнің төмендеуіне әкеледі деп алаңдайды. Халықаралық валюта қорының басқарушы директоры Кристалина Георгиева Вашингтон мен Бейжің арасындағы текетірес әлемді әртүрлі блоктарға бөледі деген ой білдірді. Оның пікірінше, сауда кедергілері мен әлемдік экономиканың бөлшектенуі орта тап пен кедейлерге қиын тиеді. Мендегі ақпарат осымен аяқталды. Аман сау болыңыздар. Бүгін Атырау облысы әкімінің бұрынғы орынбасары Бақытгүл Хаменова мен мәдениет басқармасының экс-басшысы Ақылбек Рысқалиевке және мердігер мекеме өкілі Адамовқа қатысты қылмыстық істің үкімі шығады. Былтыр 10 желтоқсанда Хаменова мен облыстық мәдениет мұрағаттар және құжаттама басқармасының бұрынғы басшысы Рысқалиев жұмыс бабын пайдаланып пара алды деген күдікке ілінген болатын. Бақытгүл Хаменова осы уақытқа дейін өз кінәсін мойындаған жоқ. Соған қарамастан облыстық прокуратура өкілі Хаменоваға 7 жыл жаза сұраған. Қазір сот жүріп жатыр. Тілшіміз біраздан соң тікелей эфирге шығып толық ақпарат беретін болады. Хабарымызды жалғастырсақ. Елімізде жолды дұрыс тазаламаған коммуналдық мекемелер жауапкершілікке тартылады. Ақмола облысында қыс басталмай жатып, Көкшетау-Щучинск тас жолында өз жұмысына салғырт қараған мердігерге айыппұл салынып, қызмет көрсетуден шеттетілді. Қысқа дайындық қалай? Тілшіміз Дамир Берікұлы тарқатады. Сапарды жақындататын да жол, алыстататын да жол. Егер тас жол тақтайдай тегіс болса, онда барар жеріңізге тез жетесіз. Егер жол нашар болса, онда біраз әбігерге түсесіз. Ал жолдың қыста күтіп ұсталуының өзі біраз бөлек әңгіме. Оның маңыздылығы жайлы қазір
бірге білеміз. Жалпы Ақмола облысының аумағынан 5000 шақырымға жуық облыстық және 2000 шақырымнан астам республикалық маңыздағы күре жол өтіп жатыр. Жауаптылардың сөзінше, биыл бір ғана облыстық маңыздағы тас жолдардың өзіне 10 шақты мекеме қызмет көрсетеді, яғни асфальтты қар мен мұздан тазалайды. Жолға жауапты мердігер мекемелерде 113 қар тазалайтын арнайы техника бар. Сондай-ақ олар биыл 3500 текше метр көктайғаққа қарсы материал дайындап отыр. Қар жиі басып қалатын жол бөліктері анықталды. Енді ол жерлерде уақытында тиісті жұмыстар жүргізіледі. Ал жолдың қыста дұрыс тазалануын полицейлер қадағалайды. Құзырлы орган өкілдерінің айтуынша, арнайы техника тек облыстық маңыздағы жолдарға ғана қызмет көрсетеді. Ал жергілікті жолдар көбінде назардан тыс қалып жатады. Настоящее время. Қазіргі таңда Көкшетау мен Макинск қаласынан басқа барлық аудан орталықтарында қыста жолды қардан тазалайтын арнайы техника жетіспейді. Бұл мәселені жол мекемелерінің басшыларымен талқылап жатырмыз. Одан бөлек жақында Щучинск-Көкшетау тас жолының алғашқы қардан кейін дұрыс тазаланбағаны анықталып, мердігер мекемеге айыппұл салынды. Жол қауіпсіздігі полиция департаментінің басты назарында. Облыстық және аудандық маңыздағы жолдарды былай қойып, көлік жүргізушілерінің кейде тіпті республикалық тас жолдардың өзіне көңілі толмайды. Себебі қыста қиыншылығы көп. Қыстың жаман, өтірік айтпаймын. Мұндар машиналар аз ба, үлгермейді, гололед. Сосын деген авария болады. Жолдың қысқа күтімін бақылайтын тағы бір мекеме бар. Ол жол активтерінің ұлттық сапа орталығы. Олар жолдың тазалануын ғана емес, көктайғаққа қарсы себілетін материалдардың да сапасын тексеріп, жалпы жолдың қауіпсіз болуын қадағалайды. Случай выявления. Жолды күтіп ұстауда қандай да бір кемшілік анықталса, біз оны жолға жауапты мекемелерге хабарлап ескерту жасаймыз. Әрі оны ретке келтіру үшін белгілі бір мерзімге дейін уақыт береміз. Егер кемшіліктер жойылмаса, мердігер компанияға қатысты шара қолданылады. Дегенмен мамандар қыстыгүні жолда өте абай болуға шақырады. Әсіресе дабылды ескерту түрлерді ескеру өте маңызды. Себебі алдын алу шаралар жасалғанымен, кейде табиғаттың тосын мінезіне ешкім төтеп бере алмай қалуы бек мүмкін. Дамир Берігіл, Евгений Шинкаренко, Ақмола облысынан, Хабар 24. Ауыр айна қатысты мәліметпен жалғастырсақ, еліміздің басым бөлігінде күн суытады. Солтүстік Қазақстанда қар мен жаңбыр жауады деп хабарлайды Қазгидромет. Павлодар, Ақмола облысының көп аумағында жауын-шашын, көктайғақ, бұрқасын күтіледі. Алматы облысында күндіз жаңбыр жауады. Таулы аймақтарда екпіні 23-28 метр секундқа дейін жететін жел соғады. Астана қаласында қар жауады, бұрқасын, көктайғақ күтіледі. Ақтөбе облысындағы Қобда ауданына қарасты Иманғали Білтабанов ауылына жол салынды. Бұл қатынасы қиындап, ауа райы жайсыз шақта байланыс үзілетін ауыл халқы үшін көптен күткен жаңалық. Тұрғындардың арнамызға айтқан арыз-шағымына жергілікті билік құлақ асып, кеңестік кезеңнен жөндеу көрмеген жолға асфальт төсеген. Жалпы аудан жолдарын жөндеуге биыл 2 миллиард теңгеден астам қаржы жұмсалды. Тақырыпты тілшіміз толықтырады. Биылғы көктемді Иманғали Білтабанов ауылы тұрғындары ұмытпаса анық. Жарт жыл бұрынғы жолдың сиқы осы болатын. Кеңестік кезеңде төселген көтерме жолдың аты ғана қалып, көктеммен күзде қатынас мұңға айналып келген. Күн жылып, жер кепкеннен кейін жұмыс қызып, 14 шақырымға асфальт төселді. Аудан орталығына қатынау азабы артта қалды. Жаңа ғана осы хабардан келіп тұрмын. Бұрын кезде осы ауылмен екі ортада 30-35 минуттай, 40 минуттай жүретін болсақ, қазіргі уақытта аудан орталығына 10 минутта жетіп отырмыз. Жол өте жақсы салынған, жақсы жағдайда. Жалпы ауданда биыл 13 жоба жүзеге асырылып, 4 елді мекеннің кіреберіс тұсы жөнделген. Аудандық маңызы бар бағыттармен қатар елді мекеннің көшелері де ретке келтіріліп жатыр. Бұл мақсатта 2 миллиард 95 миллион теңге қаржы бөлінді. Сараптама қорытындысы барлығында бар. Тек екі жолдың қорытындысын күтіп отыр. Бүгінгі де барлығы тапсырылып, 10 қорытынды алып отыр. Бүгінгі күні тек жол белгілерін орнату жұмыстары жүргізілуде. Нысандар толықтай пайдалануға тапсырылды. 700-ден астам тұрғыны бар Иманғали Білтабанов ауылында келер жылы тағы бір көше жөнделуі тиіс. Жаяу жүргінші жолымен жарықтандырудың да жобалық сметалық құжаттары әзірленген. Шамамен 100 миллион теңге қаржыға жет. Бестау ауылында баратын жол 13-1 шақырым. Тезақан ауылында баратын жол 8 шақырым. Және Білтабан ауылында баратын 14 шақырым жол. Және Бегалға кіреберіс 2 шақырым. 4 елді мекенге баратын кірме жолды жөндеп алды. Келесі жылға тағы да осындай 4 елді мекеннің кірме жолын жобалық сметалық құжаттарын дайындап қойдық.
Қобда ауданындағы жергілікті маңызы бар жолдардың ұзындығы 203 шақырым. Қазір оның 38% қанағаттанарлық жағдайда. Келер жылы бұл көрсеткішті 51%-ке жеткізу жоспарланған. Мансұр Есқожин, Айбек Даутов, Ақтөбе облысы, Хабар 24. Бүгін Атырау облысы әкімінің бұрынғы орынбасары Бақытгүл Хаменова мен мәдениет басқармасының экс-басшысы Ақылбек Рысқалиевке және мердігер мекеме өкілі Адамовқа қатысты қылмыстық істің үкімі шықты. Былтыр 10 желтоқсанда Хаменова мен облыстық мәдениет мұрағаттар және құжаттама басқармасының бұрынғы басшысы Рысқалиев жұмыс бабын пайдаланып пара алды деген күдікке ілінген болатын. Бақытгүл Хаменова осы уақытқа дейін өз кінәсін мойындаған жоқ. Соған қарамастан облыстық прокуратура өкілі Хаменоваға 7 жыл жаза сұраған. Сот жаңа ғана аяқталды. Бізбен байланысқа өңірдегі тілшіміз Арстанбек Кенже шығып тұр. Арстанбек, сіз эфирдесіз. Мән-жайды толығырақ айтып берсеңіз. Қайырлы күн, Марал. Иә, осы 11 айға созылған Хаменованың ісі деп аталатын әлеуметтік желіде көп талқыланған іс бүгін қалалық сот үкімін шығарып нүктесін қойды деп айтуға болады. Жаңа өздеріңіз танысқандай қалалық соттың үкімі бойынша Хаменова Бақытгүлге 7 жыл бас бостандығынан айыруға, сондай Рысқалиев Ақылбекке 7 жыл бас бостандығынан айыруға және осы тұлғаларға пара 4,5 миллион пара берді деп танылған Адамов 4,5 жылға бас бостандығынан айырылды. Бірақ бұларды ескеру керек. Осы бұған дейінгі істердің барлығында Хаменова өзінің кінәсін мойындамаған. Бірақ соған қарамастан бүгін үкім оқылды. Бірақ оқылғанда 7 жыл деп айтқанымызбен де оның 3 жыл пробация, яғни ана жарымжан баласы барлығына және олардың кәмелетке толмағанына сондай ақ 70-тегі анасын ескеріп 3 жыл пробация берілді. Сондай ақ Ақылбек Рысқалиев мырзаның 4 баласы кәмелеттік жасқа жетпеген, ал манағы Адамовтың екі баласы мүгедек болып туылған және екі келінің мылқау екен. Сондықтан да ол жағдайда ескерілген болу керек. Дегенмен де бұл соттың соңғы шешімі емес, себебі айыпталушылардың әлде облыстық сотқа шағымдануына мүмкіндіктері бар. Сондықтан да ол бұл үкім ақыр үкім деп айтуға болмайды. Әзірге мендегі бар ақпарат осы. Марал. Ақпаратыңызға рахмет. Тікелей байланыста болған әріптесім Арстанбек Кенже. Хабарымызды жалғастырамыз. Ақтөбенің тұрақтандыру қорындағы өнімдердің сапасын арнайы комиссия тексеріп шықты. Себебі былтыр қыста қаланың бірқатар ірі сауда орындарында сапасыз картоптың сатылғаны туралы шағым түскен еді. Комиссия мүшелері қазір өнім өндірушілерден бастап сатушыларға дейін түсіндіру жұмыстарын жүргізуде. Әсіресе өнімді көлге тиеген кезде бақылауды күшейту керек дейді. Жақында оңтүстік өңірлерден пияз бен өзге де өнім түрлері жеткізіледі. Жалпы көктемге дейін тұтынушыларды көкөніспен қамтуға бюджеттен 350 миллион теңге қаржы бөлінді. Ал қоймадағы өнімнің алғашқы легі осы айда дүкен сөрелеріне түсе бастайды. Мамандардың айтуынша бағасы нарықтан 20%-ке дейін арзан болмақ. Картоптың сапасы былай жақсы сияқты. Договор бойынша 1100 тонна салынып жатыр. Сәбізден 206 тонна. Қалған көкөністер басқа өңірлерден алынып жатыр. Қазір енді 40 қабаттың келісімшөздері жүріп жатыр. Скрининг қауіпті аурудың алдын алады. Алайда уақытылы тексеруге келмей, дертін асқындырып алатындар көбейген. Дәрігерлер осылай деп дабыл қағып отыр. Мамандар ерте диагностиканың арқасында қатерлі ісіктің алдын алып, құлан таза айығуға болатындығын айтады. Елімізде скринингтік бағдарламалар қалай жүргізіледі? Тілшіміз Сайнұр Қуатқызы айтып береді. Қазір ауырып еміз дегендер көп, онда да кейбірі қатерлі дертпен арпалысы бәлек. Алайда адамдар ауырмаудың жолын іздесе дертке шипа табылар еді дейді дәрігерлер. Себебі күн сайын емес, 2-3 жылда бір өтетін скринингтен ат тонналаға шатындар көп. Жасырын дендейтін обырсында аурулар тек осы скрининг арқылы ғана анықталады. Скрининг реализуется. Скрининг қатерлі ісікті ерте сатысында анықтай алады және бұл өмір сапасын жақсартуға, емделуге мүмкіндік береді. 30-дан 70 жасқа дейінгі 1600 әйелге жыл сайын жатыр мойны қатерлі ісігі диагнозы қойылады. Мысалы, елімізде осы жастағы 6 миллион әйел бар десек, соның 4 миллионы скринингтен өтпейді. Сонымен қатар біз пилоттық режимде өкпе рагының алдын алу үшін скринингке енгізгіміз келеді. Себебі бұл дерттен еліміз бойынша жыл сайын шамамен 3000 адам көз жұмады.
Мысалы, бас шахардағы бір ғана емханада соңғы 10 айда 10 мыңнан астам адам скринингтен өткен. Оның ішінде 320-дан астам әйелде патологиялық өзгерістер анықталған. Ал 17 әйел онкологиялық диспансерге жіберілсе, ондағы арнайы тексерістен оның екеуінен алғашқы сатыдағы обыр дерті анықталған. Скринингті өзіңіздің тіркелген емханаңызда тегін өтуге болады. Учаскелік медбике шақырат, шақырғаннан кейін скрининг, әр емханада скрининг кабинеті бар. Скрининг кабинетінен өтесістер, скрининг тесті деген бар, сұрақ-жауап алатын. Содан кейін адамның салмағын, бойын қарайды, дене салмағын индексі дейді, немесе индекс кетле деп аталады. Соны қарайды, холестерин, глюкозан деңгейін, қан қысым деңгейін қарайды. Содан кейін негіздеме болған кезде дәрігерге жібереді. Сүт безін обырына арналған скрининг болса, бастапқы маммографиядан өтеді. Статистикалық мәліметтер көңілген шүтпейді. Қазір елімізде 200 мың адам аты жаман аурумен күресіп жүр. Ал жыл сайын 35 мың адам қатерлі ісіктің шырмауына әлінеді екен. Биылғы жарты жылдың өзінде 19 мыңнан астам адамның обыр дертіне шалдыққаны белгілі болды. Әр скринингтің өз нысаналы топтар деп жатамыз, белгілі бір жастағы адамдар жатады. На сүт безінің обырына бағытталған скринингқа 40 жастан 70 жасқа дейін әр 2 жыл сайын әйелдер өтуге мүмкіндігі бар. Содан кейін жатыр мойын обырына арналған скринингқа 30 жастан 70 жасқа дейін әр 4 жыл сайын өтуге болады. Және тоқ, және тікішекке арналған скрининг ол 50 жастан 70 жасқа дейін әр 2 жыл. 2 жылда бір рет өтуге мүмкіндік бар. Скринингтік тексеріп қарау қызметтері қазір міндетті әлеуметтік медициналық сақтандыру пакетінің құрамына кіреді. Сондықтан профилактикалық тексеруден тек сақтандырылған азаматтар өте алады. Айта кетейік, жұмыс берушілер қызметкерлерін жұмыс уақыты кезінде лауазымы мен орташа жалақысын сақтай отырып, скринингтен өтуге жіберуі тиіс. Бұл туралы халық денсаулық және денсаулық сақтау жүйесі туралы кодекстің 87-ші бабында жазылған. Заң бойынша скринингтен өтуге бір жыл ішінде 3 жұмыс күннен аспайтын уақыт беріледі. Айнұр Қуатқызы, Диас Қобланбаев, Хабар 24. Израильде онкологиялық ауруларды ерте анықтау үшін мемлекеттен арнайы қаржы бөлінеді. Басты мақсаты қатерлі ісікті асқындырмау. Осының арқасында өлім жітім азайып, онкологиялық ауруларды емдеу тиімділігі артқан. Мұны мемлекеттік бағдарламадан көрі мемлекеттік саясат деп атаған дұрыс. Израильде өлім жітімнің басты себебі онкологиялық аурулар. Сондықтан бұған қарсы күреске қыруар қаржы жұмсалады және қатерлі ісік мүмкіндігінше ерте анықталады. Осының салдарынан өлім жітім проценті төмен. Израиль ең дамыған 20 мемлекеттің арасында онкологиялық ауруларды емдеу бойынша 8-ші орында тұр. Соңғы кезде қатерлі ісікке жастар да жиі шалдығатын болды. Сондықтан жергілікті мамандар диагностиканы ертерек жасау керек дейді. Заң бойынша медициналық сараптамадан өтуге мәжбүрлеуге болмайды. Алайда дәрігерлер тиісті тексеруден өтпегенше жұртты шақырудан жалықпайды. Это регулярные обследования. Бұл әйелдерді жүйелі түрде зерттеу, маммография, сүт безін ультрадыбыспен зерттеу. Бұл ер адамдардың қанын сараптау. Бұл PSI, яғни қуғасты безінде өзгерістер деңгейін көрсететін арнайы антиген. Бұл экономикалық тұрғыдан да тиімді. Қатерлі ісікті бірінші кезеңде анықтап, емдеу едәуір арзан. Онкологиялық ауру түрлерінің дені бірінші кезеңінде толығымен жазылып кетеді. Дерті асқынса да бәрін тегін емдейді. Асқазан, ішек жолдары ауруларына ерекше көңіл бөлінеді. Аты жаман ауруды алдын ала анықтайтын арнайы бағдарлама да бар. При хорошем разрешении... Асқазан, ішек жолдарының анық көрінетін суреттері бойынша тамырлардағы өзгерістерді анықтап, бірнеше жылдан кейін қатерлі ісік пайда болатынын болжауға болады. Ал бұл науқасқа дұрыс нұсқау беріп, оның тұрмыс дәстүрін түзетуге мүмкіндік береді. Мұның бәрі онкологияны толық жеңуге мүмкіндік бермесе де тиімді күрес тартырып, науқастардың өмірін ұзартып, тұрмыс сапасын жақсартады. Осы тұрғыдан алып қарағанда, Израиль көптеген елдерден әлдеқайда озып кетті. Онкологиялық аурумен ауырғандардың аман қалу көрсеткіші бойынша әлемде бірінші орында. Жұлдыз Атагелдиева, Сергей Ауслендер, Хабар 24, Израиль.
Жақын жаңақтармен жалғастырсақ. Индонезияда өткен үлкен жиырмалық елдерінің саммитінде ақш президенті Джо Байден мен Қытай көшбасшысы Си Цзиньпиннің жеке кездесу өтті. Саясаткерлердің келіссөзі бір сағаттан астам уақытқа созылды. Тараптар Тайвань мәселесі, Украинадағы ахуал мен Солтүстік Кореяның ядролық сынағын жан жақты талқылады. Ақпарат көздерінің хабарлауынша, Си Цзиньпин Вашингтонда Тайвань мәселесіне қатысты ұстамдылық сақтау керектігіне шақырды. Сонымен қатар Қытай мен ақш арасындағы қарым-қатынастың дамуы на екі тараптың да бірлесіп жасаған іс-әрекеттері маңызды деді. Екі ірі мемлекеттің басшысы ретінде қарым-қатынасымыздың дұрыс болуы өте маңызды. Кез келген мемлекет басшысы әлем елдерімен дипломатиялық байланыста болған абзал. Халықаралық қауымдастықта Қытай мен ақш арасында қарым-қатынастың реттелуін күтеді. Сөзді түйінде келе Джо Байден де жылыға бақтантып, алдағы уақытта екел арасында қақтығыстың болмайтын ескертті. Десе де Вашингтонның Тайванға қатысты көзқарасы өзгермейтінін айтып, Қытайдың аралға басып кірмейтініне үмітті екен жеткізді. Қырғиға бақ соғыс болмау керек. Бұл мәселені Си Цзиньпин мырзамен бірге талқыладық. Барынша ашық әңгіме болды. Саудадағы мәселелерде оңай шешімін табатынына сенімдімін. Европалық одақ Украинаға қазірге дейін 8 миллиардтан астам евроға қару-жарақ пен техника бөлген. Бұл туралы ұйымның сыртқы саясат басшысы Жозеп Боррель мәлімдеді. Оның айтуынша, бұл ақштың Киевке көрсеткен әскери қолдауының 45%-ындай болады. Брюссель Киевке жәрдем беру жалғасатын айтып отыр. Еске сала кетейік, жақында Еврода Киевке келесі жылы 18 миллиард евроға жеңілдікпен несе бөлетін жариялаған болатын. Енді шешімді Еврода кеңесі мен Европарламент қарастырып бекітуі тиіс. Біз Ресейді оқшаулап, оның экономикасына шектеу шараларын енгізуді жалғастыра береміз. Осымен қатар бұл елге қару-жарақ және техникамен қолдау білдіріп жатқан Иран және Беларусь сияқты мемлекеттерге де шаралар қолданатын боламыз. Amazon компаниясы алдағы уақытта 10 мыңға жоқ жұмысшысын қысқартпақшы. Бұл туралы Reuters агенттігі хабарлады. Негізінен қысқарту технологиялық саладағы қызметкерлерге қатысты болады. Оған әсіресе дауыспен басқарылатын гаджеттерді шығаратын бөлімнің жұмысшылары ілігет. Соңғы жылдары компанияның шығыны 5 миллиард доллардан асып кеткен. Бұған макроэкономикалық ахуал әсер етті. Себебі инфляцияның шарықтауы мен электр энергиясының қымбаттауынан тұтынушылардың сатып алу әлеуеті азайып, шығын артқан. Айта кетейік, Amazon компаниясында қазір 1,5 миллион адам қызмет етеді. Үндістандық фермерлер климаттың өзгеруінен зиян шегіп отыр. Өйткені құрғақшылық салдарынан запырангүл өсіру қиындап кетті. Оны әдетте қазанның аяғынан бастап қарашаның аяғына дейінгі аралықта жинайды. Алайда кейінгі уақытта өнім айтарлықтай азайған. Енді шаруалар запырангүлді жылыжайда өсіруге көшкен. Оның нәтижесі жаман емес сияқты. Айта кеткен жөн, запырангүл азық-түлік пен дәріден бастап косметикаға дейінгі өнімдерде қолданылады. Дәмдеуіштің 1 грамын алу үшін 150 мың гүл жинау қажет. Алдағы 10 жылдықта күн мен желден өндірілген қуатқа сұраныс артады. Себебі әлем елдері жасыл энергетикаға бет бұрып жатыр. Ал Қазақстанның байтақ жері дәл осы таза энергия өндірісіне қолайлы болып тұр. Осы арқылы көп замай жасыл сутегін өндіруден әлемдегі алпауыт мемлекетке айналуымыз мүмкін. Қазір тиісті келісімдерге қол қойылды, инвестор да табылды. Ал бұл бастама біздің елге не береді? Тұрғындар тұрмысын түзетуге көмектесе ме? Әріптесім Бекзат Аманов жауап береді. Маңғыстау облысында шетелдік инвесторлар есебінен жасыл сутегі өндірісі іске қосылмақ. Шамамен 2030 жылы жазық дала күн мен желден қуат алатын генераторларға толады. Жоспар орындалса, Қазақстан электр энергиясын экспорттайтын алғашқы 10 елдің қатарына кіреді. Сарапшылардың айтуынша, бұл өндіріс болашақта сарқылып бара жатқан мұнайдың орнын басалады. Тіпті жасыл энергетикасы мықты елдің экономикасы да мығым болады деген пікірлер бар. Ал бұл қаншалық шындыққа жанасады? Жасыл энергетика бізге не береді? Армысыздар, осы сұрақтарға жауап іздеп көрдік эфирде анығында. Шамамен 10-20 жыл. Жаханда жаңа дәуір басталады. Ал мұндағы Қазақстанның рөлі қандай болады? Қазір қалың қарашаның көкейінде жүрген сұрақ осы. Халықаралық сарапшылардың пікірінше, болашақтың экономикасы энергетикалық әлеуетке тікелей байланысты. Қазақстанның бұл салаға қызығушылық танытып отырғаны да осыдан.
Жасыл сутегіне қажеттілік неден туындады? Әуел осыдан бастайық. Қазір әлем климаттық дағдарыстың алдында тұр. Экологиялық мәселе өзектілігін жоғалтқан жоқ. Өндіріс орындары һәм қарапайым көшедегі көліктер бөлетін көмір қышқыл газ жағдайды одан әрі ушықтырып жатыр. Біздегі ахуалды ауырлап барады. Өндіріс орындары улы қоспаларды ауаға шашып жатыр. Бүкіл әлемді тығырыққа тіреген бұл мәселені шешудің бір ғана жолы бар. Дүние жүзі елдерінің жасыл энергетикаға мейлінше ерте көшу мәселесін қарап жатқаны да осыдан. Әлемнің алдында көмірге тәуеліктен арылу мәселесі тұр. Біздің елде де бұл айналып өтпейді. Қазақстан бойынша 364 миллион тонна CO2 атмосфераға шашылады екен. Соның 48%-ын 120 кәсіпорын шығарады. Оның ішінде ірі өндіріс орындарынан бөлек электр энергиясы өндіретін орталықтар да бар. Бұл мәселені уақыт өткізбей, жасыл энергетика көмегімен тезірек шешу керек. Экономикасы қуатты мемлекеттердің экологиясы әлсіреп барады. Бүгіннің шындығы осы. Сарапшылар болжамын тыңдасақ, болашақта бүкіл әлем тек жасыл энергетиканы пайдалануға көшеді. Көлікте, өндірісте таза өнімді тұтынады. Тиісінше мұнай, газ сынды шикізаттардың қажеттілігі азаюы мүмкін. Ал біздің елдің кең даласы күн мен желден тоқ өндіруге қолайлы. Өткен аптада Қазақстан үкіметі шетелдік инвесторлармен өзара келісімге қол қойды. Құжатқа сәйкес олар елдің түкпір-түкпіріне өз технологияларын орналастырады. Осының есебінен мемлекетіміз жасыл энергетика алпауытына айналуы мүмкін. Жобаның құны 50 миллиард долларға жетеді. Барлық қаржыны инвесторлар құяды. Қазақстан жасыл энергетиканың әлемдік орталығына айналуға мүмкіндігі зор. Баламалы энергия көздерін дамыту шеңберінде жасыл сутегін өндіру біз үшін маңызды және басым бағыттардың бірі. Халықаралық сарапшылардың бағалауынша Қазақстан осы экологиялық таза отын түрінің 10 ірі экспорттаушысының қатарына кіре алады. Осы мақсатқа жету үшін бізге стратегиялық серіктестеріміздің қолдауы маңызды. Өз кезегінде инвестор отандық мамандарды жұмысқа тартып, жергілікті өңірдің тұрғындарына жағдай жасауға тиіс. Мыңнан аса жұмыс орны ашылады, ең маңыздысы шетелдік серіктестер елге жоғарғы технологияларды енгізіп, оны бізде дамытуға дайын. Қазақстанға жасыл сутегін өндіруге, жұмыс орындарын құрып, жалпы энергетика саласының тұрақтылығын арттыруға сеп беруге тырысамыз. Біз осы бастаманы тезірек іске асыруға көмектесу үшін жұмыс тәсілдеріміз бен мүмкіндіктерімізді Қазақстанмен қуана бөлісеміз. 2030 жылға қарай әлемде таза сутегіге сұраныс 30-35 миллион тоннаға артады деген болжам бар. Ал біздің өндірістің жылдық қуаты 2 миллион тоннаға дейін барады. Оның әлеуетін арттырсақ, өзімізді де, өзгені де жасыл энергетикамен қамти аламыз. Бұл экономикаға да үлкен әсер ететіні сөзсіз. Мұны жарқын болашаққа жасалған қадам деп қабылдауға болады. Таза энергияға қажеттілік енді жоғалмайды. Тек алып келген өнімнің сапасын бағамдап, өндірісті ұлғайту мәселесі қаралған жөн. Анығы осы. Алматыдағы Абай атындағы Қазақ ұлттық опера және балет театрында Рамазан Баповтың залы ашылды. Атаңызға айналған балет әртісі биыл көзі тірі болғанда 75 жасқа толар еді. Оның есімі Қазақ балет өнерінің тарихында алтын әріптермен жазылып қалды. Рамазан Бапов атындағы залдың ашылу салтанатына біздің әріптестеріміз де қатысып қайтты. Балет өнеріндегі құбылыс, өнертанушылар Рамазан Бапов жайында осылай дейді. Расында ол Қазақ сахнасын ерекше түрлендірді. Аққу көлі, Ұйқыдағы ару, Дон Кихот, Спартак сияқты классикалық қойылымдарда басты партияларды орындап, көрермендердің қошеметіне бөленді. 75 жылдық мерейтойына орай өзі ұзақ жыл еңбек еткен опера және балет театрындағы залға есімі берілді. Қазір Баповтың өнерін қуған жастар көп. Оны ұстазым деп құрметтейтін ізбасарлары жеткілікті. Әрине, бұл бізді қуантады. Шындығында да ол балет өнерінің жауқары, өз ісінің шебері болып деп ескалады әріптестері. Рамазан Салихұлының орны ерекше. Өйткені сол кісі біздің осы театрдағы барлық партияларды, рөлдерді керемет сомдаған. Ол кісінің парасаттылығы, тазалығы, оның ішкі дүниесінің өте байлығы өзінің өнерінде бәрі байқалады. Ол мықты мамандардан тәлім тәрбие алды. Елімізде балет мектебін қалыптастыру үшін барын салды. Мәскеуде қалып қалса да болатын еді, бірақ елге оралып қазақ хореографиясын әлемге танытты. Әріптестерінің айтуынша әлі күнге дейін Спартак партиясын орындауда Баповқа теңгелері жоқ.
он такой, вот он родился. Оның болмысы өнерге жаралған, текті тұлға еді. Өнер соның ішінде балет десе ішкен асын жерге қойды. Ол сахнада мүлден басқа адамға айналады. Оны қайталау мүмкін емес. Ол балет үшін жаралды. Өмірінің соңына дейін өзінің ісін сүйіп өтті. Менің жарым осындай керемет жан еді. Рамазан Салықұлыны хореографияны дамытудағы еңбегі елеусіз қалған жоқ. Ол сол кездегі қазақ қыздарының және КСРО халық артисі атанды. Бұдан өзге де марапаттарға ие болды. 2014 жылы өмірден озды. Оның жүріп өткен жолы кейінгіз басарларына үлгі болып қала бермек. Қарлаш Қайпекова, Әбен Нарынбаев, Хабар 24, Алматыдан. Әзірге айтарымыз осы, басқа ақпаратқа арна қосылып болсын.